Құрметті менің бауырластарым, бүгін бізде ұлы жұма, Иса айқыш-ағышта құрбан болған күн. Бүгін осы оқиғаның қалай болғанын еске түсірейік. Әпкеміз Ольга Яковлевна Ишая пайғамбардың жазбасы 53 тараумен бөлседі, кейін Кирилл мен Анжеламен бірге мадақтау айтамыз. Біздің хабарымызға аз ғана кісілер сенді. Жаратқан ең құдіретті күш кімге ашық көрсетілді? Қызметшісі Құдай алдында жас көшетте, құрғақ жерден шыққан жас өркенде өсіп шықты. Оның біз таңырқап қарайтындай ажары мен келбеті, немесе бізге ұнайтындай ұсқыны жоқ еді. Оны адамдар менсінбей жалғыз қалдырды. Ол ауыр азап көріп, көп қасірет шегіп, жұрт бетін бұрып әкететін жиренішті болды. Оны бізде бағалған жоқпыз. Шынында Құдайдың қызметшісі біздің қасіретімізді өзіне алды, біздің ауруларымызды өзінің мойнымен көтерді. Оның ұрылып, азап шегуін Құдай бұрған жаза деп ойладық. Алайда Құдайдың қызметшісі біздің күнәларымыз үшін сүйреліп, біздің әділетсіз істеріміз үшін құртылды. Оның тартқан жазасы бізге амандық пен тыныштық әкелді. Оның жараларының арқасында біз рухани дертімізден сауықтық. Барлығымыз адасқан қойларда тентіреп өз бетімізбен жүрдік. Ал жаратқан ие бәріміздің күнәларымызды қызметшісінің мойнына артты. Ол зорлық көріп қиналды, алайда аузын ашпады. Оны тоқты сияқты сойылатын жерге алып барды. Ол қырқылып жатқан да үні шықпайтындай қой секілді тіс жармады. Оны жәбірлеп, әділетсіз соттап, өлтіруге алып кетті. Оның замандастарынан кім мынаны ойлады? Ол халқының күнәларына бола азапталып, бұл дүниеден алыстатылды. Оның моласы қылмыскерлер қорымында белгіленгенмен, мәйіті бай адамның қабіріне қойылды. Өйткені ол ешқандай күнә жасағанда емес, аузынан бір де бір өтірік шыққанда емес. Алайда жаратқан иенің қызметшісі оның еркімен азап шегіп құртылды. Ол өз жанын айыпты өтейтін құрбандық еткен соң өз ұрым бұтағын көріп ғұмыры ұзақ болады. Қызметшісінің арқасында жаратқан иенің еркі жүзеге асады. Әділ қызметшім жан азабының нәтижесіне қарап қанағаттанатын болады. Оны көп адамдар танып, мойындап ақталады. Ол солардың күнәларын өз мойнына алады. Оған сол себептен көптеген адамдар табыс етемін. Ол билік иелерінде олжалайды. Себебі қызметшім жанын өлімге қиып, қылмыскерлердің қатарына саналды. Ол бірақ көптеген адамдардың күнәларын өз мойнына алып, қылмыскерлердің кешірілуі үшін ара түсті. Аумин. На земле под
покинут был. Осын айтқан соң Иса шәкірттермен жыл сайынғы құтқарылу мейрамына арналған кешкі асқа барады. Бұл құрбан болған тоқтының арқасында Исраилдің Мысыр құлдығынан шыққандығын білдіретін. Және сол кешкі ас кезінде Иса нан мен шарапқа жаңа символдық мағына береді. Оның мәні жаңа Мысырдан шығару екендігін айтады. Оның бөлінген денесі, төгілген қаны Иса құрған жаңа Израиль үшін бостандыққа келеді. Кешкі астан кейін Исаны қамауға алады. Алдымен Иудей басшылары оның ісін қарайды. Кейін өзін патша жариялаған деп айыптаған сот алдында оның ісі қаралады. Лука Исаның кінәсіздігін атап өтеді. Римдік Пилат Исаны үш рет кінәсіз деп жариялап халқы алдында. Тіпті Галилея билеуші Ирод оның кінәлауға еш нәрсе таппайды. Алайда халық көшбасшылары Пилатты Исаны айқышқа шегелуге бұйыруға көндіреді. Осылай істейді. Бірақ тіпті өлім азабын шегіп жатқанда да Иса өзі үйреткен құдайдың сүйіспеншілігі мен мейірімін көрсетеді. Ол өзін айқышқа шегілген жауынгерге құдайдың кешірімін ұсынады. Сонымен бірге оны айқышқа шегілген қарақшылардың бірі Исаның кім екенін түсініп, патшалығыңызға келгенде мені еске алыңыз деп сұрайды. Исаның өліп бара жатқан сөздері бақытсыз қылмыскерге үміт береді. Бүгін сен мен бірге жұмақта боласың. Осы соңғы жомарт әрекетінен кейін Иса қайтыс болады. Жақында, жексенбі күні, біз сіздермен бірге үлкен мереке тойлаймыз. Құтқарылу мейрамы, Мәсіхтің қайта тірілуін тойлаймыз. Иса тірілген күн, бірақ ол тірілмес бұрын алдымен қайтыс болды. Бүгін осы оқиғаларды оқиық. Лука жазған ізгі хабар, 23-ші тарау, 44-56 аяттар.
Бұл уақыт талтүстің шамасы еді. Сол кезде күннің жарығы сөніп, бүкіл жерді қараңғылық басты. Ол 3 сағатқа созылды. Келі үйдегі шымылдық ортасынан қақ айрылып екіге бөлінді. Иса қатты дауыспен айқайлап, «Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын», деді. Мұны айтқаннан кейін жан тәсілім етті. Осы оқиғаларды көріп тұрған жүзбасы Құдайды дәріптеді. Бұл шынымен де әділ адам болған, деді. Қызы көрге жиналған бүкіл халық болған жайттарды көрген соң опық жеп, қайғырып, қолдары мен көкіректерін соғып қалаға қайтты. Исаның барлық таныстары, Галилеядан еріп келген әйелдер алысырақ жерден осылардың бәріне қарап тұрды. Жоғары кеңестің Жүсіп есімді мүшесі бар еді. Яхудияның Аримитие қаласына шыққан ізгіде әділ жан. Құдай патшалығының жер бетте орнауын күтіп жүрген болатын. Жоғары кеңестің қарары мен ісіне келіспеген еді ол. Ол Пилатқа барып, Исаның мәйітін қабірге қоюға рұқсат алды. Ол денені айқыштан түсіріп алып, бәттес кебінге орады. Оны ешкім қоймаған бір қабірге апарып қойды. Бұл жұма күнгі кеш еді, яғни діни демалыс күнінің басталар кезі еді. Аумин. Осындай оқиға, бұл жерде не болып жатыр? Біз көреміз, бүгінгі оқиғамыз басталады. Үш табиғаттан, тыс құбылыстардан мен, бірінші бұл, біз қараңғылықты көреміз. Бұл қараңғылықтың ерекшелігі неде? Бұл жаңа күн түтілу емес пе? Күн түтілу емес пе? Жоқ. Біз бұны қайдан білеміз? Себебі бұл 3 сағатқа созылды. Күндізгі сағат 12-ден 3-ке дейін. Бұл қараңғылықта қандай тағы да ерекшелік бар? Бұл күндіз болды, түсте болды. Жер бетіндегі ең жарық уақыт пен қараңғылық. Бұл табиғаттан тыс қараңғылық нені білдірді? Бұл негізі рухани қараңғылық пен рухани өлімді. Бұл біздің әрқайсымыздың құдайсыз өміріміздің көмірінісі. Құдайсыз біз бәріміз қараңғылықта өмір сүреміз. Өкінішке орай, біз бұған үйреніп қалдық. Осы үш қараңғы сағатта не болды? Иса біздің барлық күнәларымызды қабыл алды осы уақытта. Бірақ біз айталамыз, мұны 5 минутта жасауға болмады ма, деп. Оған көрекші, менің барлық күнәларым тізімін, сіздің барлық күнәларыңыз тізімін. Сонымен қатар қазіргі және болашақта жер бетіндегі миллиардтаған тұрғындардың күнәлары туралы. Жаппай бұл. Осы күнәларды Иса қабылдады. Бұл жаппай қараңғылық. Иса біздің барлық күнәларымызды қабылдағаннан кейін не болды? Біз екінші құбылыс көреміз. Бұл екіге бөлінген шымылдықты көреміз. Бұл химада, бұл перде ғибадатхананы ең қасиетті бөлмеден бөлді. Бұл бөлмеге тек басты не қызметкерлер ғана жылына бір рет құрбандықтың қанымен өзінің және бүкіл халықтың күнәлары үшін кіре алатын. Қарапайым адамдар қасиетті келуге кіре алмады, тіпті олар көре алмады. Себебі перде болды олардың ортасында. Күнәһар адамдар мен қасиетті Құдайдың арасында мыңдаған жылдан бойы әрдайым бөліп тұратын перде кедергі болды. Енді Құдай бұл шымылдықты екіге бөлді. Бұл табиғаттан тыс оқиға. Жүсіп Флавий айтады, зығырдан жасалған бұл шымылдық биіктігі шамамен 20 метр болды, ал қалыңдығы 10 сантиметр. Тіпті егер де екі жақтан жылқыларды екіге бөле алмас еді, деп. Біз көреміз, Құдай сол. Иса қайтыс болып жатқанда бұл шымылдықты жыртады. Енді әрбір адам Иса Масіхті айқышта құрбандығын қабылдаған сенім мен көктегі патшалықты көруге ғана емес, сонымен бірге оған кіруге де мүмкіндігі бар. Енді Құдайға жол барлық адамдарға, барлық уақытта, барлық ұлттар, барлық кәсіп иелеріне, барлық тілдер иелеріне, бар жастағы адамдар үшін бұл ашық. Кедергі жоқ. Бұл екінші керемет еді. Оның сіз үшінші керемет бар, оның сіз алғашқы екеуде болмаушы еді. Біз Құдайдың өлімін көреміз. Біз көреміз айқышты. Біз айқыш ағашта өлім деп жатқан Исаны көреміз. Бірақ бұл жай ғана адамның өлімі емес. Келі кітапта жазылған Қолоссықтарға арналған екінші хат,
Аштара 9-ші аятта Құдайдың бүкіл болмысы Мәсіхтің бойында тұр. Айқышта Құдай құрбан болып жатыр. Бірақ Құдай шын мәнде өле алмайды. Бұл үшінші керемет, Құдай құрбан болады. Ол біз үшін өліп жатыр, біздің орнымызға. Айқышқа шегеленіп танылғаннан кейін Иса 6 сағат айқышта ілініп тұрды. Бұл қорқынышты көріңіз. Осы қараңғылық түнегінде біз оның дауысын естейміз. Ақырғы сөздер. Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын. Бұл Исаның мінәжаты, әрқайсымызға арналған бұл мінәжат. Бәрімізге әке керек. Бәрімізге әке керек. Біз үшін адамдар үшін Құдай өмір сүру бұл қалыпты емес, бұл табиғи емес. Біз онымен Құдаймен тығыз байланыста болу үшін жаратылғанбыз. Иса сияқты қарым-қатынаса жақындықта қуанышпен болу үшін. Бірақ біз бәріміз күнәларымыздың кесірінен бәрінен айырылдық. Содан кейін әкесіз өмір сүруге үйреніп келдік. Үйреніп қалдық. Міне сол себепті Иса айқышқа барып азап шекті. Құдай әкеме қарым-қатынасты қалпына келтіру үшін ол сол үшін барды. Бүгін бәрімізге айтуымыз керек. Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын деп. Таңғаларлығы, Исаның өлімі адамдарға оның барлық кеметтерінен, сауықтыруларынан, тіпті оның оқытқан тілінен де көрі көбірек әсер етті. Бүгін әңгімеде Исаның өлімі қалай адамдар өзгерткен көрек. Бірінші мысал, ол Исаның өлімі Рим 100 басшысын өзгертті. Біз 47-ші аятты көреміз. Рим әскерінің офицері, римдік сарбаздардың қолбасшысы, бұтқа табынушы Құдайды мадақтайды және Исаны кереметтеріне емес, өліміне қарап мәсіх ретінде екенін таниды. Бұл адам өміріндегі үлкен өзгеріс. Келесі біз көретініз, Исаның өлімі Иерусалим тұрғындарын өзгертті. 48-ші аятта жазылған. Бұлардың барлығы Исаны мазақ еткендер бәрі. Кейін олар үйлеріне қорқынышпен, қайғы және өкінішпен кеуделерін ұрып қайтады. Бұл жерде қызық жағдай, оларға Исан кереметтері де, тәлімі де өмірлеріне әсер етпеді. Бірақ оның өлімі оларға әсер етті. Олар ақыры ойланды. Есерін істер кітабынан біз олардың қаншама өкініп, Иса арқылы Құдайға бет бұрғанын көреміз. Это второй пример. И третий пример мы видим, что смерть Иисуса изменила не только иудеи, мы видим, как влиятельный еврей получил изменение благодаря Иисусу. Исаның өлімі ықпалды еврейдің өмірін өзгертеді. 50-54 аятта жазылған. Біз көреміз, Жүсіп деген адамды көреміз. Ол туралы не білеміз біз? Біз өте ықпалды екен адам білеміз біріншіден. Ол жоғары кеңестің мүшесі ғана емес, ол жетекшілердің біреуі болды. Олардың үкіміне және Исаны өлтіру үшін туралы шешімге ол қатысқан жоқ, Исаны өлтіру үшін туралы шешімге қатысқан жоқ. Ол мейірімді, шыншыл адам, Құдай патшалығын күткен адам. Біз туралы осылай айта аламыз ба? Біз осы мінез құлық бізде бар ма? Сонымен қатар айтылған, Иса қайтыс болғанға дейін ол оның жасырын шәкірті болғандығы жайлы. Жохан жазған ізгі хабар 19-ші тара 38-ші аятта жазылған. Исаның өлімінің арқасында Жүсіптің өмірі өзгерді. Оған дейін ештеңе айтпады, бірақ кейін Исаға деген сенім көпшілікке айтады. Жүсіп Пилатқа ашық түрде барып, Исаны айқыштан алып қабірге апарады. Куәгерлермен бірге. Жүсіптің ісі қаншалықты маңызды болды. Бірнеше мысал, Ишайя пайғамбар жазбасы 53-ші тарауында айтылған. Оны айтылған Ишайя пайғамбардың айтқан орындалды. Бай адамның қабіріне қойылды. Жүсіп оның денесін қабірін
егер де Жүсіп оның денесін алмаса, Исаның денесі қайда болмақ еді? Қарақшылардың денелерімен де солай істейтіндей, Исаның денесі де жай қоқысқа лақтыра салып, оны иттер, оның мәйітін жейтін еді. Жүсіптің ісі соншалықты маңызды. Жүсіп патшалықты күткен және тірі Исаның қолында ұстаған тағы бір құдайшыл адам екен көреміз. Және Шимонды бізге есімізге түсіреді. Осы Лука жазған екінші тарауда бізге хабар. Лука жазған бізге хабар екінші тарауда Шимон туралы жазған. Бұл Жүсіп екеуі ұқсас. Осы екі әңгімеде біз Исаның бұл бізге Исаның дүниеге келуі мен оның өлімінің арасында байланысты көреміз. Біз Исаның тулуы мен құтқарылу мейрамының ажырамыз байланысын көреміз. Иса бұл дүниеге адамдарды өлімнен құтқару үшін дүние келді, жер бетіне келді. Елу төртінші аят пен аяқталады бұл оқиға. Оның бәрі жұма күні болды. Сенбі келе жатты. Сенбі, шабат, тыныштық күні. Бұл жай ғана аптаның күні емес. Бұл тек сенбі ғана емес. Бұл мәңгілік сенбі. Барлық сенушілер үшін тыныштық сенбі. Қауыстықтарға арналған арған хат, екінші тарау 16-17 аятта жазылған. Иса біздің сенбіміз, Иса біздің тыныштығымыз. Біздің өмірімізде кез келген жағдайда тыныштық Исада. Как именно смерть Иисуса меняет людей. Она изменила жизнь Иерусалима. Сонымен Исаның өлімі адамдарды қалай өзгерткенін көреміз. Ол Иерусалим тұрғындарын өзгертті, ол Рим көшбасшысының өмірін өзгертті, ол беделді еврейдің өмірін өзгертті. Құдай адамдарды Исаның кереметтерімен, белгілерімен құтқармайды. Құдай адамдарды өзінің өлімімен ғана құтқарады. Менің мінәжатым бүгінгі Исаның өлімі әрқайсымыздың өмірі мен тағдырымызды өзгертсін. Менің бүгінгі мінәжатым біз үшін және біздің орнымызға өмірін қиған Исаның өлімі сіздің жүрегіңізге тисін, сізге ағыл тегіл мол ғұмыр сыйласын. Сыйнайық. Спасибо тебе. Спасибо, что дал сегодня возможность вспоминать о тех событиях, которые случились 2000 лет назад у стен Иерусалима. Господь, спасибо тебе, что ты умер за нас на Христе. Солнце померкло, и завеса в храме разорвалась. Твоя смерть изменила все. Твоя смерть изменила все. Твоя смерть изменила людей, как мы читали сегодня в этой истории. Тот, кто смеялся над тобой, теперь остановились из-за Күлген адамдар ойлана бастады. Идолом языческим. Жалған тәңірге сенгендер. Сені құдай деп жариялады. Саған жасырын сенгендер. Ашық өз сенімдерін жайлайтты. Господи, а где мы? Рахмет саған, Құдай. Сені азаптарың үшін, сені қаның үшін, сені құрбандығың үшін. Сол арқылы Құдай. Құдай әке біздің барлық күнәларымызды кешіреді. Мәңгілік өмір, мәңгілік тыныштық береді. Осы өмір қиындықтарының арасында, қорқыныш, паника, уайым арасында. Уайымдағанда жұмыс жайлы, жалақы жайлы, денсаулық жайлы. Жақындарымыз, туыстарымыз жан ойлағанда. Иса, сен біздің тыныштығымыз үшін. Иса, біз сенмен бірге сынамыз әкемізге. Сенің қолың. Сенің қолың. Әке, сенің қолыңа біздің өмірімізді тапсырамын деп. Жарқай көр бізді. Аумин. Және бүгінгі ұлы жұма күні біз наныз ұрасымын өткіземіз.
было физически распято. И сам он денесни. Потому что кровь его. Иисус Христос Римс, он денеси біз үшін ақшташы келді. Он қаны біз үшін құрбан төгілді. И он заповедовал это. Сие творите в мое воспоминание. Каждый раз, когда вы собираетесь во имя мое, преломляйте хлеб, пейте чашу. Қайтыс болатын алында Иса осы рәсім өткізуді еске алуды айтты. Бүгін біз сол 2000 жыл бұрын болған оқиғаны есімізге түсіреміз. Паузаға қойып, біз видеоны нан мен нан үзіндісімен шырынды дайындап алуларыңызға болады. Нан үзу рәсімі бұл сенушілерге арналған. Бұл Иса Құдай екенін қабылдаған екен, Иса Мәсіх екенін қабылдаған адамдар үшін. Иса біздің күнәларымыз үшін өлген және тірілген сенетін адамдарға арналған. Егер де сіз сенуші емес болсаңыз, сіздің мүмкіндігіңіз бар бүгін. Құдай әкеге сыйынып, Құдай өз өмірімді саған беремін. Иса, сен мен Құдайымсың, құтқара көр деп мінәжат етіп, шын жүрекпен. Құдай сіздің сол кезде мінәжатыңызды естіп, кешіреді және келу рухын береді. Егер де сіз сенуші адам болсаңыз, жеке мінәжатта уақыт өткізіңіз осы. Исан азап шеккен уақытын еске түсірейік. Құдайдың үлкен рақымы бұл Иса арқылы істеген. Біз үшін, біздің орнымызға Исаның қаны төгілді. Сыйынайық. Көктегі әке, рахмет саған. Азап шеккен уақытында қазір ойланып көре аламыз осы уақытта. Рахмет саған сол үшін. Сенің денең үшін рахмет. Біз үшін азап шеккен денең үшін рахмет айтамыз. Біз үшін, біздің күнәларымыз үшін төгілген қан үшін алғыс айтамыз. Біз қабылдаймыз осыны және бізді кешіре көр. Бүкіл күнәларымыз кешіре көр деп сұраймыз. Барлығымыз күнәларымыз бар. Біздің күнәларымыз қараңғылық сияқты. Сенің арасында, қасиетті Құдайдың арасында қараңғылықтамыз біз. Бізді тазарта көр. Исаның, Мәсіхтің қанымен тазарта көр біз. Шарпқай көр. Аумин. Бұл Исаның бөлінген денесі. Бұл Исаның қаны. Біз үшін, мен үшін, сіздер үшін Исаның төгілген қаны. Рахмет, Иса. Сен бірге кене. Біз біргеміз сенімен. Рахмет саған. Пара объявлений. Бірінші хабарламар бар. Егер де сіздердің тағы да сұрақтарыңыз болса, осы уақыттан кейін маған жазыңыздар, сыйынамын сіздер үшін. Сіздерге өтінішім бар, осы сөзді оқыңыздар, ойланыңыздар осы. Оқылған. Отбасыларыңызбен, достарыңызбен, топтарда бөлісіңіз. Бұл уағыз ағылшын тілінде және қазақ тілінде бар. Аудармашыларға рахмет. Мен барлықтарыңызға тілеймін осы құтқарылу мейрамына жақсылап дайындалсын деп. Осы мейрам ерекше болсын деп. Тірі Иса сіздердің үйлеріңізге кірсін деп, жүректеріңізге кірсін деп. Осы мерекеге қалай дайындала аламыз? Біз ауыз бекіте аламыз. Тамақтан бас тартып. Және рухани жағымыз көтере аламыз, оқи аламыз сөз осы уақытта. Және сонымен қатар екі күн бізде тағы да сыйыну уақыты болады, мінәжат ету зум приложениесі арқылы 8-9-дан 8-ден 9-ға дейін таңғы. Және біздің WhatsApp группамызға
сіздерді қоса аламыз. Номерлеріңіз жіберіңіздер. Сөзді оқыңыз, кел сөзді оқыңыздар. Егер де мүмкіндіктеріңіз болса, «Страсти Христов» фильмін көріңіз. Өте жақсы фильм. Исаның шекен азаптары жайлы. Сіздерді жігерлендіреді бұл фильм. Біз қиналғанда осы Исаның азап шеккенін есімізге түсіруіміз керек. Сонымен қатар оланыңыз, сіздің сенуші, сенбеуші жақындарыңызға қалай осы мерекемен құттықтай аласыз. Бір жарым ай бұрын осы мерекеге дайындалатын кезде біз айтқанбыз. Помолись, сыйын қызмет ет және ізгі хабармен бөліс деп. Исаның рахымы, махаббаты осы күндері сіздермен бірге болсын. Аумин. Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами в эти страстные дни. Аминь.